Сәлем, жүйсіз әтлетін ұлтанды жылдыздардың өміріне шолу жасайтын инстаньюз. Назарларыңызда, бүгін Гүлназдың туған күнін батырдың тизерін Арманайдың бейнебаянын сөз етеміз. Жас актрисалардың бірі Гүлназ Жоланова туған күнін тойлады. Бойжеткенді қалыптаспаған дәстүр бойынша түнгі 12-де ең алдымен өнердегі достар мен жақындары құттықтаған. Бұл жайлы Гүлназдың инстаграмдағы парақшасына жүктеген видеосынан байқадық. Миллион баксов. Раз, два, гоу! Ура! Ендеше Гүлназ Жоланованы туған күнмен құттықтаймыз. Деніңізге саулық, шығармашылық табыстар тілейміз. Жақында көрермендерді тырнақ алды бейнебаянымен қуантқан Батыр Байназаров жуырда қоштасу атты әнге түсірілген екінші бейнеклипін жарыққа шығармақ. Бұл туындыны Батыр бір жарым жыл бойы жазған, алайда тыңдармандардың назарына енді ғана ұсынбақ. Ендеше видеоның толық нұсқасын тек Көкку арнасының эфирінен күтіңіздер. Батыр Байназаров жаңа бейнебаянын жарыққа шығаруға дайындалып жүрсе, Арманай оның түсіріліміне енді ғана кірісуде. Бұл жайлы әншінің инстаграмына жүктеген видеосын байқадық. Айтпақшы, бейнебаяндағы жігіттің кім екенін білесіздер ме? Егер тауып жатсаңыздар, Арманай сіздердің суреттеріңізге лүпілін басуға дайын. Ендеше кеттік, пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Су жаңа Galaxy Note 8-дің қосымшалары өте көп. Оның бірі Penny платформасы. Бұл жерде S Pen электронды қауырсынмен түрлі суреттерді салып, оны бояп, достарыңызбен бөлсеңіздер болады. Толырақ Samsung KZ сайтынан біле аласыздар. Отандық жұлдыздарға қандай постымен қызықтырар екен, оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.